Алматыда тұрғын үй бағасы арзандайды деп күтілуде. Сарапшылар мұны зейнетақы жинағының бір бөлігін алу мүмкіндігімен байланыстырып отыр. Аталған процесс сәуір айында басталады дейді мамандар. Жылжымайтын мүлік нарығындағы жаңа мүмкіндіктер туралы әріптесім Мадина Оғас жалғастырсын. Ұлттық статистика бюросының ақпаратына сүйенсек, былтыр желтоқсан айында Алматыдағы жаңа пәтердің бір шаршы метрі 415 мың теңгеге бағаланған. Баспаналам деп жүргендер әрине бағаның өскенін байқат. Бұл қатарда қалаға көшіп келгеніне 5 жыл болса да, жеке үйге жете алмай жүрген Малика Ахкерман да бар. Наша семья трое людей. Отбасымызда үшеумізде жұмыс істейміз. Әрине кімде болса өз баспанасында тұрғысы келеді ғой. Әрекет жоқ емес, ақшаны барынша үнемдеп жинап жүрміз. Бірақ күн сайын бағасы өсіп келе жатқан баспаналарға қарап, үмітімізде азайып жатыр. Қазір сатып алушы тараптың талабы күшті. Мамандар тұрғын үйге сұраныстың азаюына осы да бір себеп деп отыр. Оның үстіне Алматыдан аядай бөлме алғанша, шетелден үй алуға ақша жиған артық болып барады дейді сарапшы. Қоса кету керек, 2021 жылы алматылықтардың орташа жалақысы 20% өссе, тұрғын үй бағасы бірден 25% көтерілген. Ал ел экономистері ендігіде тұрғын үй бағасы тұрақталады дейді. Қазірдің өзінде мұқият зерттеп, анығырақ қарастырып, әлдеқайда ұтымды нұсқаны табуға болады. Кішкене болса да қазір үкіметтің іскерлік қызметіне кішкене назар аударған дұрыс деп есептеймін. Егер де олардың айтып отқан программалары жай сөз жүзінде болса, иә, онда қазір сатып ала берген дұрыс. Ал егер де олар шын мәнінде мақсатты түрде әрекет етіп, оны біраз ұзақ мерзімде нақты жұмыспен көрсете бастаса, онда сөз жоқ, ол тұрғын үйдің бағасы реттеліп, кішкене түсетін болады. Қолда керекті қаражаты жоқ азаматтарға қазір біршама ұтымды бағдарламалар жүйеленіп келеді. Бұл ретте тұрғындардың түрлі санатына сай қарастырылған бірнеше нұсқаны байқап көру керек дейді мамандар. Себебі сатып алудан бөлек тиімді түрде жалға алудың да реті бар. Мадина Оқас, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.